каналыма қош келдіңіздер үй жағдайында сосиска дайындайтын боламыз өте қолжетімді ингредиенттерден жасалынады ең алдымен бізге алдын ала жұмсартылған ерітілген ә, тауықтың еті қажет болады төс еті қажет болады осыны блендерға бірден саламын да үстіне пияз саламын дәміне қарай тұз саламын және дәміне қарай приправа саламын жылы сүттен құямын бір дана жұмыртқаны жарып саламын керекті ингредиенттердің барлығын описание бөліміне жазып қоятын боламын бөлме температурасындағы 20 грамм сары майды салдым блендермен жақсылап езіп аламыз осылай ашып арасында блендерға ез, езілмей қалған жерлерін араластыра отырып тағы да блендермен өткізіп аламыз бөлек таза ыдысқа салып қоямын енді осы видеода көріп тұрғандарыңыздай пищевой пленканың үстіне бір екі қасықтан салып отырамын және сосиска тәріздес форма жасап шығамын арасына ауа кіріп кетпес үшін қысқылап шығамын енді екі жаққа осылай рулет тәріздес етіп ораймын екі шет жақтарынан ұрғылап шығамын содан кейін екі жағынан байлаймын міне видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп байлап шығамын осылайша барлығын жасайтын боламыз қазір тағы да бір видеосында сіздерге қалай дайындалу керектігін тағы да бір көрсетіп шығатын боламын негізінде осындай ингредиенттерді өз балаларыңызға қолданып көрсеңіздер болады дүкеннің сосискаларын алғаны егер күмәнданатын болсаңыздар өз қолдарыңызбен осы рецептпен жасап көрсеңіздер болады менің жағдайымда бұны, бұны тек қайнатып қана қойдым ал сіздер қайнатып болғаннан кейін табаға қуырсаңыздар да болады егер де сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар міндетті түрде подписаться батырмасын басыңыздар жаңадан видео рецепт шыққан кезде сіздерге бірден хабарлама келетін болады осылайша сосискалардың барлығын дайындап дайындап ә, тоңазытқышқа қатырып қойсаңыздар да болады немесе мен бірден пісірсеңіздер де болады міне осымен біздің сосискаларымыз дайын болып қалды енді қайнап тұрған суға осының барлығын пісіреміз міне суды алдын ала қайнатып алдым менде шамамен бір ә, 10 минут уақыт пісіріп алдым. Піскеннен кейін осылай пакеттен алып шығамын өте дәмді болып шығады және де барлық жері пісіп бірігіп шығады міндетті түрде жасап көріңіздер осымен біздің сосискаларымыз дайын болды келесі видеода кездескенше сіздермен болған гүлназ